Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ела Фифа арнасы. Бүгін, достар, бізде Лига чемпионовтың пактарын ашатын боламыз. Осы видеоға аямай лайктарды басып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Ал біз видеомызды бастаймыз. Кеттік ендеше. Мен сенің үстіңе кірем, как Люкен. Құмар етем, как Ву-Тэнг Клэн. Лига чемпионов нелерін ашамыз, короче, пактарды ашамыз. Мына енді соңғы пактар ғой, енді бір күн қалды мына бітуіне. Сондықтан мен уже ашып тастайын деп жатырмын. Тоғыз пак бар бізде ашатын, 900 жетон. Осы жетондарды осы пактарға жұмсаймыз енді. Давай, бірінші пактан аша берейік. Мен осы жақты таңдадым, мына жақ ұнамады че то маған, өте әлсіздеу ойыншылар. Енді мына жұлдызды, шамалы жұлдызды ойыншылар көптеу, сондықтан мен осы жақты таңдадым. Енді аша берейік. Давай, бірінші пак кетті. Бісміллә, бізге не түседі екенін көрейік. Тоғыз пак қой, иә? Тоғыз пактан не түсер екен? Біріншісі ой, әрине, ойыншы түседі. Бірден бізге 80 рейтингілі ойыншы түсті. Ба, ба деген ба, сенегалдық бір ойыншы. Давайте, екінші пак. Екінші пактан бізге не түсер екен? В общем, екінші пактан да ойыншы түсетін шығар. Ойыншы түсті, иә, Каба дейді. Давайте, нешінші пак мынау? Үшінші пак. Үшінші пакта бізде усиление навыков дейді. Осындай нелер түседі әйтеуір. Давайте, төртінші пакты көрейікші, не түсер екен? Төртінші пактан не түсер екен? А, о, Андре Ромально дей ма, не еді, сондай бір ойыншы түсті. Нормально, екісі екі сексен ойыншы ұстап алдық. Бір, екі, үш, кеттік. Ебой, фу, о, Форсберг дейді. Ебой, ебой, үш ойыншы ма? 80 плюс үш ойыншы ұстап алдық, прикинь. А бізге не түсер екен тағы да? Ойыншы түсе ма екен тағы да? Е мое, 84 ұстап алғансың ғой, е. 79 түсті. Нормально, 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 нормально. Үш пак бар бізде, үш пак бар. Нормально, 79 болса да, әйтеуір ойыншы түссе болды ғой, главное. Так, келесі. 150 000 теңге, 150 000 монета. Екі пак қалды, екі пак. Соңғы екі пагымыз. Не түсер екен, а? Не түсер екен? Оппана, фу, фу, Бендетто дейді, Бендетто дейді ғой, прикинь. Кім мынау? Білмеймін, сондай бір ойыншы. Келесі, соңғы пак. Е мое, соңғы пактан бізге по братски ойыншы өтінемін, ойыншы түсші. Давай, хоп, Антони дейді. Е мое, бізге ойыншылар түсті көбіне. Бұл вот мен мұндай күткен жоқпын негізі, ойыншылар көп түседі деп. Мен мынандай тупойлар түсіп кете ма деп ойлап едім, мынандай ақша, не, усиление навыков деген сияқты. Бүгін біздің жолымыз әйтеуір нормально болды. Жақсы пактар аштық, иә. Айтпақшы, мен сіздерге бір нәрсе көрсетіп жіберейінші. Мен деген мына жақтан Дембелені алдым ғой, достар. Дембеле, Дембелені алып алдым мына жақтан, көрдіңдер ма? Е мое, Дембелені алдым. Мынаның бәрін ашып, в общем, Дембелені алдым. Қараңдар, характеристикасы мощный ғой: 104 скорость, 90 удар, 88 передача, 96 ловкость дейді. Екі аяқпен де ойнай алады, екі аяқпен де ойнай алады. Е мое, өте тамаша карточка. Енді мыналарға жете алмайсың ғой, по любому мыналарға жете алмаймыз. Сондықтан мен Дембелеге жете алатынымды білдім де, сразу Дембелені аштым. Достар, бүгінгі пактар сендерге ұнады деп ойлаймын, иә. Максимальный 84 па, сондайға дейін апардық. Өте керемет. Үш, төрт ойыншы түсті, бес, алты ойыншы түсті даже, иә. Сіздерге осы пактар ұнады деп ойлаймын. Дембелені алдық еще. Сосын менде мынандай нәрсе бар ғой, прикинь, Бавария жинап тастағансың ғой, ё-моё. Енді мына жерде вратарьға Нойер керек. Мына ПЗ менде бар, мына Бунусар деген. Және маған Альфонсо Дэвис керек, сондықтан Альфонсо Дэвисді алғанша, сосын мен Давид Алабаны мына жаққа қоямын, Альфонсо Дэвис алғасын, и Бунусарды мына жаққа көшіремін. Сосын маған Левандовский мен Нойер керек. Сол үш ойыншыны алсам, менде полный Баварияның составы жиналады. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, Коман бар, көп керемет, Горецка, Мюллер, Кимих, Гнабри, Буатенг, Алаба деген сияқты бавариялық ойыншылар бар. Енді сіздерге осы видео ұнады деп ойлаймын. Келесіде біз Баварияның полный составын жинаймыз келесіде. Аман сау болыңыздар, достар. Келесі видеоларда бұдан да қызықты видеолар шығаруға тырысамын. Сіздермен бірге болған мен, Фифа арнасы. Сау саламатта болыңыздар, достар, аман сауда.